жастармен көбірек жұмыс жасау керек, себебі соқыр батырлыққа баратындар көбінесе жастар. Интернет желісі арқылы, ақпарат беру арқылы оларды тартып, теріс ағымдарға кетіп жатқаны белгілі. Қазіргі таңда біз білеміз экстремизм түрлері көп. Олардың арқасы өзінше қауіпті. Ол тек Қазақстан үшін ғана емес, сонымен қоса әлем халықтар үшін қауіпті деп санаймын. Қазіргі таңда жастарымыз соның ішінде теріс ағымға кетіп жатыр. Соның барлығының алдын алу қазіргі таңда ол әр азаматтың міндеті, борышы деп білемін.